Бүгін ақпанның 26-сы, 2025 жыл. Кеше ғана көктем болып тұр еді, күн жылы болып. Бүгін қайтадан қыс басталып кетті. Түнімен қар жауды. Бісміллә. Көшеттеріміз ақырындап өсіп жатыр. Жаман емес жағдайлары. Газ пешпен жылытып жатырмыз. Іші жылы. Бойлары да жақсы. Газ тамыр жүйесін көрейік. Сабақтары жақсы. Қалыңдығы да. Бісміллә. Міне, енді тамырлап келе жатыр. Алла қаласа, бір 10 шақты күнде тамыры әжептәуір болып қалады. Бұйырса, келесі айдың соңына қарай шығарып қаламыз поляға, егер ауа райы қарасып тұрса. Мынау знактан былай қарай басқа сорт. Бұлар да жаман емес. Сабақтары жуан, жақсы өсіп жатыр. Алла қаласа, келесі айдың соңына қарай егіп қаламыз.